Қайырлы күн баршаңызға, менің қымбатты оқырмандарым. Бүгін осындай тез әрі оңай жасалынатын пиццаның әлде тоқаштың бір түрін жасайық. Ең біріншіден жұмыртқаларды сындырып, құрамына кіретін барлық заттарды описание бөлімінде жазам. Қант, тұз жақсылап араластырып, содан кейін жылы сүтті қосып, жылы су, нан қопсытқышымызды қосып, жақсылап араластырып, онды електен өткізіп, бірнеше мәрте қосып шығамыз. Қамыр сізде кішкене сұйықтау болу қажет. Оны 30 минут әлде 1 сағатқа қойып қоюға болады. Салмасына мен піскен жұмыртқа шұжықты қостым. Салмасына сіз өзіңіздің жақсы көретін заттарды қоссаңыз болады. Менің балапандарым бия жемегендіктен мен жасыл жуаны салмадым. Ал сіз ақ көк шұжықтың 2-3 түрін салсаңыз да болады. Өте дәмді болып шығады. Болгар бұрышын қоссаңыз да болады. Бәрін қамырға салып, жақсылап араластыратын боламыз. Бұндай тоқаш сияқылды, әлде пицца сияқылды, таңертең жесеңіз де, жолға алсаңыз да, прям керемет болады. Енді табамызға сұйық майды қосып, баяу отта қуыратын боламыз. Қамырды мен 3 бөлікке бөліп, лопаточканың көмегімен осылай жайып шықтым. Сіз сәл кішкене де жасауға болады. Үстінен қаппақты жауып, 5-10 минуттай пісіріп аламыз. Енді аударып, үстін қуырып аламыз. Бұндай пицца сияқты, әлде тоқаш сияқты, өте тез жасалынады. Сіздің отбасыңыз үлкен болса, сізге тез әрі дәмді тағам жасау керек болса, осыны жасап көріңіз. Сізге қатты ұнайтына сенемін. Ал қараңыздаршы, қандай әдемі көрінеді. Тәбетті ашатын, сіз оны қаймақпен, әлде майонезбен қосып жесеңіз, өте дәмді болып шығады. Сізге видео ұнаса, тіркеліп, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыз. Қазақ каналын бірге дамытайық. Міндетті түрде жасап, дәмін ауыз тиіп көріңіздер. Бұндай керемет, өте дәмді, әрі тойымды тағамды сіз де жасаңыз. Ал бұл жерде менің жолдасым дегустация өткізіп отыр. Өте дәмді, керемет. Ал келесі видеода аман саулықпен кездескенше.